Так. Енді бұл жерде ұбытыда келетін ең хит есептердің бірін өтеміз. Яғни әр нұсқаны ашып қарасаң, мысалы мынандай бір сағатқа байланысты есептер пайда болады. Қазір айтамын. Так, 1-1 естіліп тұр. Так, енді көптеген курстар былай үйретеді ол есепті. Бүгін соған 1-2 мысал келтіретін боламыз. Және соған байланысты басқа да есептерді. Мысал қараңдар. Мына жерде мен есептерді айтып қойдым. Мысал қара, уақыттың 15 сағат 30 минут болған мезетіндегі сағаттық минут, сағаттың минуттық және сағаттық тілдердің арасындағы бұрыш дейді. Яғни бізде берілген қай уақыт 15 сағат 30 минут дейді. Енді бұны кәдімгі курстар қалай түсіндіреді? Былай түсіндіреді. Мысалы 15 сағат 30 минутты белгілейік. Так, 15 сағат 30 минут деген ол 3,5 ғой. Минуты 30 наған қарайды. Мынау 3 болса, мынау 4 болса, мынау 5 болса. Так, 30 минут десе, яғни мынаның ортасына келеді. Яғни 3 пен 4-тің сағаттық десе, осының ортасына келеді. Арасына бұрыштық айтамыз. Әрбір сағаттың арасы так, 30 градус. Себебі барлығы бізде 360 қой. 360 градусты бөлеміз 12-ге. Сонда 30 градустан кетеді. Сонда қараңдар, 6 мен 5-тің арасы 30 градус болып тұр. 5 пен 4-тің арасы 30 градус болып тұр. Ал мынаның арасы 15 градус болады. Дұрыс па? Енді так, сонда бәрін қосатын болсам қанша болады? 75 градус шығады. Бізде 75 деген е жауап дұрыс. Бұл енді оңай. Оңай жол. Оңай жол дегенде суретін салудағы оңай есеп. Егер бізде мынандай уақыт берілсе, мысалы мына жақта 7 сағат 38 минут дейді. Сонда екіншісі мысалы 7 сағат 38 минут дегенді сен қалай саласың? Былай саламыз мысалы, 7 сағат дегеніміз мысалы 6 болса, мынау 7 болса бірінші минутты көрсету керек қой. Мынау 8, 8 деген ол 40 минут болады. Бірден бастап санағанда 40 минут болады. 38 минут деген сөз мына жақта. Дұрыс па? Минуттық тілше осы. Ал 7 дегеніміз ол тұп тура 7-ге бармайды, 7-ден сәл асып барады. Яғни ортасына. Ортасынан да асып кетеді негізінде. Мынандай ғана бұрыш болады. Ал оны табу бізге сәл қиындық тудырады. Сынды қой. Көп оқу орталықтар осылы бұрышпен сурет салу арқылы геометрияны қолдану арқылы шығарады. Бірақ мен сендерге бүгін оңай жолын көрсетем. Мысалы 15 сағат 30 минут деген берілсін. Енді осы екеуінің арасындағы бұрышты табу керек. Тілшелердің арасындағы. Ол үшін мына бір формуланы жазып алсаңдар болады. Мысалы, арасындағы бұрышты мен альфа деп белгілейді. Так, ағай курсқа жазылса бола ма дейді. Е, болады, бірақ қазір қабылдамаймын сені. Так, альфа. Так, альфаның формасы мынандай болады. 9 көбейтілген. Так, мынау қазір жауап бере салайын мынаған. Ренжіп жүреді әйтпесе. Ал. Так. Так, 9 деген ол басқа формула екен. Сөйтсем. Так, курс қашан басталады дейді. Қазір 21:00. Так. Формула мынандай. 60 көбейтілген. Так, не деп жазайын? Сағат деп жазайын. С. Бірақ көбісі С десем, мен секунд деп ойлап қалады. Сондықтан мен бұны ағылшынша жазайын. Ағылшынша сағат деген Х болып басталады. Азайтылған 11 көбейтілген М. Бұл минут. Сонда мен сағатты 60-қа көбейтуім керек. Ал минутты 11-ге көбейтуім керек. Және екеуін азайтып, бөлемін 2-ге. Егер теріс сан шығып қалса, мен оны модульге ала саламын. Болды. Формула осы. Бірақ естеріңде болсын. Әрқашанда сағатты 12-ге дейін ғана аласың. Мысалы, ағылшындарда бар ғой, AM, PM деген. Дұрыс па? Олар 15, 16 сағат, 17 сағат деген жоқ оларда. 3,5, 4,5 мысалы 12-ге дейін ғана бар. Мысалы, бізде 19 сағат 20 минут дегенді, олар 7 сағат 20 минут дейді. PM дейді бірақ. PM деген сөз, яғни түскі 12:00-ден кейінгі уақыт. Яғни олардікі бірден бастап 12-ге дейін барады, ары қарай қайтадан бірден басталады да түнгі 12-ге дейін. Міне, 12-ге дейін.
Biz onu 10, 13, 14, 15 деп кете береміз. Негіз онда емес, дұрыс па? Сонда IM деген ол, A деген, енді нақты айта алмайды екен. Қазақша қалай болады? Мына жақта PM. Бірақ мен бұлай шатаспаймын. A деген ол алфавиттің басында тұрады, осын ол алғашқы бөлігі IM. PM деген ол соңында тұрғандықтан PM болады. Түсіндік қой? Сондықтан да бұл жерде айтпағым ағылшын тілі емес. Бұл жерде айтатын нәрсе, мысалы, саған 17 сағат, 19:00 деп берілсе, сен оны 7:07 деп қабылдау керексің. Яғни 19:20 десе, онда сен 07:20 деп алу керексің. Түсіндің ғой? Сағаттықты 12-ге дейін ғана аласың. 23 десе, значит 11 деп аласың. 13 десе, значит 1 деп аласың. Түсіндің ғой? Солай келісіп алайық. Ал егер 7:00-дің өзі берілсе, онда 7 деп ала бересің. Түсіндің ғой? Тек қана ана 12-ден кейінгі нәрселерді алмаймыз. Ағылшындар сияқты ойлаймыз. Ағылшындар сияқты ойлануымыз керек. Сонда бізде берілгені аш қаншаға тең болып тұр? Аш бізде 15 емес, негізі 3 деп. 0-3 деп аламыз. Негізі 3 қой. Ал минут дегеніміз ол 30. Минутты ол өзгертпейміз, ол тұра береді. Тек қана аш. Ол 3. Мына 0-ді алтасыз қой. Кейбіреуі 0-ді неге жазбайды деп ойланатын шығар. Так. 15 дегенді 3 деп аламыз. Болды, ары қарай шығарайық сонда. Альфа тең 60 көбейтілген 3 азайтылған 11 көбейтілген 30. Бөлеміз 2-ге модуль. Так, 6-ны 3 көбейтсем 180. Азайтамын 330. Бөлемін 2-ге. 330-тан 180-ді азайтатын болсам, менде 150 шығады. Минус 150 бөлінген 2 минус 75. Бірақ мен модульді аламын, сонда 75 деген жауап шығады. Яғни е жауабы бағанағы шықты бізде. Көрдік қой. Сонда мына формула өте оңай екен. Кез келген сағат қалай тұрады? Сағат жатып тұра ма, әлде тұрып тұра ма, бәрібір осы есепті формуланы қолданасың. Так, бұл жерде енді мысалы 7 сағат бағанағы қиынға қиын есебімізді көрейік. 7-ші есеп. 7 сағат 38 минут дейді. Значит, біз 7-ні өзгертпейміз. H бізде 7 болады, M дегеніміз ол 38 болады. Сонда мына формулаға қоямыз. Альфа дегеніміз 60 көбейтілген h азайтылған 11 көбейтілген 38 болады. Бөлеміз 2-ге. H деген орнына қоймап, 7 деп қоямын. Мен дайын формула деп осыны айт. Тең 6-ны 7 көбейтемін 420. Азайтамын 11-ді 38 көбейтемін. 11-ді 38 көбейтсем 380, ары қарай 418 болады. Бөлеміз 2-ге. Сонда 2 бөлінген 2 тең 1 болып қалды. Сонда 1 градус екен бағанағы. Ал біз оны геометриялық тәсілмен шығарсақ, оны бәрібір негізі шығара аламыз, иә, геометриялық тәсілмен. Бірақ ұзақ болатын еді. Сондықтан А жауабы дұрыс бізде, 1 градус. Жалпы осы мәндес есептердің бәрін мен қазір тастап кетемін. Өздеріңе беремін. Жалпы формула мынау. Так, 1-ді шығарып қойдық. 2-ні үйге. Так, 3-ті мен қазір көремін. 3-ті жазып қой салайын. Так, 4. 4-ті көремін. Так, 5-іншісі 5-ті көремін. Оқсамайды бір-біріне. 6-ны көремін. 7. Көріп қойдық қой, 7-ні көріп қойдық. Так, 8. 8 ол 5-ке ұқсайды, сондықтан қарамаймын оны. Сызып қой салайын, қарамаймын. 9, 10-ды да қарамаймын, 10-ды да қарамаймын, 11-ді де қарамаймын, 12-ні де қарамаймын. Болды. Осы 4 есепті қарайды екен бұл жерде. 3-тен бастайық. Былай дейді, тәулікте неше рет сағаттық және минуттық стрелкалары арасындағы бұрыш 60 градус болады. 60 градус болады. Енді, мен сендерге мынандай ережені жаза салайын. Мынандай ережені жаздыра салайын. Бұны ол дәлелденген негізінде. Өзім зерттеген 5-6 рет. Мынандай ереже жазып қой салыңдар. Так, сағаттық және минуттық стрелкалары, мен қазақша жазайын, тілшелері қандай да бір градуста
Kanday da bir gradusta. Şimdi ola 60 gradus bolu mümkün, 40 gradus bolu mümkün. Şimdi belgenge baylanıstı. Sını koy. Tülşeleri kanday da bir gradusta. Gradusta. Tövülüp şimdi. Kırk dört ret kezişedi. Sını koy, osu erijen jatap alsayık. Kırk dört ret kezişedi. Sını koy. Sonra, osuğan ұқсайтын есептердің бәрінде 44 деген жауап дұрыс. Мысалы, тәулікте неше рет сағаттың сағаттық және минуттық стрелкалары арасындағы бұрыш 60 градусқа тең. Неше рет 60 градус болады екен? 40 рет болады екен. Мысалы қараңдар. Тәулік былай басталады. 0-ден 0-ден басталады. Арасы 60 градус болады қай кезде? Так, 12-ден сәл асқан кезде, яғни 1-ге жақындаған кезде, ал мына жақта. Мына осылай болуы мүмкін. Және минуттық тәсе тағы да айналып келеді. Bir kese osılay bulat. Yani her bir 60 ret boladı eken, kança ret 40 ret. 44 ret. Sonra bir günün içinde 44 ret 60 gradus boladı eken arası. Misal 60 emes, 55 deyik. Tәулікте неше ret sağattı және минуттық стрелкаларының arasındağı bұрыш 55 boladı deyik. Ol kese de sen 44-ті belgілейсің. Сынды қой. Кез келген градуста олар 44 ret boladı bir günde. Bir günde 44 ret boladı eken arası. Әрине көп сияқты көрінеді, бірақ жауап сондай. Келесі, тағы да бір ереже жазыра салайын. Тағы да бір ереже. Так, мен қайсысына қарап есіме түсті. Так, 6-шы есепке қарап мен есіме түсті. Бір тәулікте сағаттың минуттық және сағаттық тілдері неше рет беттеседі? Яғни басында мысалы 0-ден 0-ге беттеседі ғой. Сол сияқты мысалы 6:30-да біз 6:30-да беттеспейді. 6:30 емес, 6:30-нан сәл асады. Негізінде сағат минуттық тілше тез айналады, дұрыс па? Сағаттықты 5-6 рет беттесіп кетеді. Бірақ бір күнде қанша рет беттеседі екеуі? Соны білу үшін мен сендерге ережені жазара салайын. Бұл да нақты аксиома. Аксиома деген ол аксиома емес, теорема деп атаса болады. Так. Сағаттың тағы да жазам, сағаттың сағаттық және минуттық тілшелері тәулік ішінде 23 рет кездеседі. 23 рет беттеседі. Сонда қанша рет беттеседі десе, 23 деп жауап бересің. Түсіндік қой. Ал қандай да бір градусты айтатын болса, жауап 44. Жаттап аласың, 44. Болды. Сонда мен 3 пен 6-шы есепке жауап беріп қойдым. Енді менде 4 пен 5 қалды. Так, мына ережені өшірем. Болды. Сендер уже бұл тақырыпта кейбір есептерді есептемей қоясыңдар. Бұл тақырып өте оңай болады сендерге. Так, енді 4 пен 5-ті көрсету керек, 4 пен 5 бір-біріне ұқсайтын сияқты. 12:00-ден қанша уақыт өткеннен кейін сағаттың минуттық тілі бірінші рет сағаттық тілін қойып жетеді дейді. Так, бұны енді сурет салу керек. Бұны енді сурет салу керек. Так, 12:00 деген қайсысы? 12:00 деген сағаттық тілше. А, минуттық тілше 12:00-ге қарайды, яғни жоғары қарай. Минуттық тілше де тура соған қарай қарайды. Енді екеуі беттесіп тұр деп ойлаңдар. Арасы ашық емес, беттесіп тұр деп ойлаңдар. Енді бірінші қайсысы бірінші болып кетеді? Әрине, минуттық тілше тез жүреді, дұрыс па? Тез жүріп бір сағаттан кейін қайтадан оралады. Бірақ бір сағатта сағаттық тілше былай қарай жүреді. Дұрыс па? Әлі де қолап жеткен жоқ. Тағы да жүреді, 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 міне келді. Бұл енді физикадағы Томи Джерри есебіне ұқсайды екен. Томи Джерри есебі. Так, Томи Джерри есебі. А, айтпақшы, мен де есіме түсті. Соған шынымен де ұқсайды екен. Так, оның формуласы қандай еді бізде? Так, Томи Джерри есебі қандай еді бізде? Так. Қап есіне шығып кетті. Так, оның формуласы Томның жылдамдығынан Джерридің жылдамдығын азайтып тастаймыз. Бөлеміз R-ге болу керек еді. Бірақ ол жерде радиус берілу керек еді. Бірақ бізде радиус жоқ. Сондықтан да және бұл жерде бұрыш та бар. Сондықтан да мынау бізге келмейді екен. Бірақ Томи Джерридің есебіне ұқсайды.
Енді біз бұл жерде енді өзіміздің интуициямызға саламыз. Так, қараңдар. Басында 12 нөл болды. Екеуі беттесіп тұрды былайда. Жоғары қарай беттесіп тұрды. Бірінші минут кетеді енді. Минус кетті, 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 кетті. Сағат, сағат тілше жай жүреді. Кетті, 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 бір айналып келеді ол. Бір айналып келген кезде не болады? 13 нөл болады. Дұрыс па? Значит, бір айналып келу деген сөз 1 сағат. Яғни бірінші 1 сағат өтіп кетті. Қарасаңдар, мынаның бәрі 1 сағат болды. Енді ар жағындағы бөлшегін табу керек қой бізге. Енді осын тағы да сөресілайын. Міне. 1 сағаттан кейін минут тілші қайтадан өзінің орнына келеді. Ал сағаттық тілші уже былай қарай жүріп қойған. Міне, бірге жүріп қойған. Енді ары қарай тағы да жүру керек. Минуттық тілші былай жүреді, сағаттық тілші де былай жүреді. Арада 5 минут өтті. Минуттық тілші бірге барады. Ал сағаттық тілші одан сәл ғана озады. Болды. Мынау сонда 5 минут. Сонда басында минуттық тілші не болды? Минуттық тілші 1 сағат жүрді. Сосын бар, тағы да 5 минут жүрді. Сонда 1 сағат 5 минут. Бірақ ар жағындағы бөлшек қалып тұр. Оны не істеуге болады? Оны былай есептеуге болады. Өздерің қараңдар, жауапта 1 сағат 1.11-ден 5 деп тұр. Келесі 1 сағат 2.11-ден 5 деп тұр. Бірақ қараңдар, бізде 1 сағат уже 5 минут болып қойды. Әлі құлап жеткен жоқ. Сонда мынау дұрыс па? А жауабы дұрыс емес болады. В жауабы да дұрыс емес, С да, Д да дұрыс емес болады. Себебі өзім айттым ғой. 1 сағат 5 минуттан кейін олар қалай тұрады? 1 сағатта ол бір рет айналып келеді, бірақ тілше былай қарай кеп қалады. Тағы да 5 минут жүру үшін тілше ары қарай тағы да озады. Сонда уже 1 сағат 5 минутта да әлі ол жеткен жоқ. Сонда 1 сағат 5 минут 11:05 болады. 1 сағат 5:11:05. Түсіндік қой. Уже 1 сағат 5 минут жүрді, бірақ әлі жеткен жоқ. Тағы бір түсіндірейін. 1 сағатта тілше қайтадан орнына келеді. Ал сағаттық тілше, мынау минуттық тілше ғой, сағаттық тілше былай қарай келеді. Яғни бірге келеді. Түсіндік қой. Енді тағы да 5 минут жүрсін. Минуттық тілше бірге келеді. Енді құлап жеттім ба десе, сағаттық тілше сәл жүрген екен ары қарай. Яғни бірден асады ғой, тура бірде тұра бермейді ғой, тоқтамаса. Сәл былай жүреді. Значит, 1 сағат 5 минуттан сәл көп жүреді екен тағы да. 1 сағат 5 минутта ол әлі құлап жетпеген. Тағы құлау үшін 11:05 минут керек екен. Ал оны мен қалай білдім? Себебі мына жерде қараңдар, барлығы 1 сағат 5 минутқа жетпейді. Тек қана е жауабы ғана одан асып тұр. Солай білгі бол. Бұл 4-ші есеп. Келесі енді 5. 5-ші есепте сәл көбірек келеді. Тәуліктің басынан басып санағанда өткен уақыты қалған бөлігінің 5-тен 4-іне тең болатын болса, онда қазір уақыттың қай мезгілі? Былай болсын. Мен 2 сызыққа сызып қойын. 00:00-ден бастап 23:59-ға дейін 24 сағат бар бізде. Дұрыс па? 24 сағаттың тәуліктің басынан бастап санағанда өткен уақыты. Мынау өткен уақыты болсын. Мынау біздің уақыт қазіргі. Мынау өтіп кеткен уақыт. Өткен уақыт. Мынау қалған уақыт болсын. Осылай екіге бөліп қой. Қалған уақыт. Енді бізге не деді? Өткен уақыты қалған уақытының 5-тен 4-іне тең. Сонда өткен уақыты, мысалы қалған уақытын мен x деп алайын. Өткен уақыты оның 5-тен 4-іне тең. 5-тен 4x болады. Түсіндік қой. Мынау x, ал мынау 5-тен 4x. Енді не істейміз қазіргі уақыт табу үшін? Бірінші қазіргі уақыт табу үшін мына x табу керек. Сол үшін 5-тен 4x плюс x тең ол қаншаға? 24-ке. Сонда 5-тен 9x тең 24. X тең 24 көбейтілген 9-дан 5. Қысқарса 3. Так, мынау қанша болады? 8. 40 бөлу 3 немесе 13.3 сағат. Яғни қазір 13.3. Қайсысы? Д жауабы. Түсіндік қой. Сонда қалған уақытты әрқашан да x деп аламын да, ал өткен уақытты оның қанша бөлігі десе сонша деп аламын. Немесе керісінше, өткен уақыт керісінше айтады. Қалған уақыт мынаның мынанша бөлігі десе, онда керісінше мынаны y деп аламын да, мынаны қанша бөлігі десе сонша деп аламын. Осыған бір есеп мысал келтірейік. Та келесі бетте бар шығар. Так, мынау 13-те
Айтпаймын, ол градусқа табылған. Так, одан кейін барып қайсы градусқа? Мынауда 19 айтып қойдым. Егер тәуліктің бөлігі қалған бөлігінің 60%-ын болса, осы 20-ны көрейін. 20-сыншы есеп. Өткен бөлік, өткен, қалған. Бөліп қоямын. Былай дейді. Өткен бөлігі қалған бөлігінің 60% дейді. Сонда мынау қалған бөлігі x болса, өткен бөлігі 0,6x болады. Дұрыс па? 60% деген санға айналдырғанда 0,6 болады. Так, енді екеуін қосамыз бағанағыдай. 0,6 x + x тең 24. 1/6 x тең 24. X тең 24 бөлінген 1/6. Орнына қоятын болсам. Так, енді қандай болады? Бұны. Так, бұны былай есептейміз. Так, 1/6 көбейтілген 24. 38 4. А, ойбай, бөлу екен ғой. Так, 24 бөлінген 1/6. 15 екен. Тура 3/0 екен. 15. Сағат сонда 15 екен. Бұл жерде 20-сыншы есеп С жауабы болады. 21-сыншы есеп тура соған ұқсайды. 3 есе артық болса дейді. Қалған бөлігі өткен бөлігінен 3 есе артық. Сонда қалған бөлігі 3x болады, ал өткен бөлігі x. Себебі өткен бөлігі мынаған қарағанда 3 есе кем. Немесе қалған бөлігі мынаған қарағанда 3 есе артық. Міне. Сонда былай жазам. X плюс 3x тең 24. X тең 6 болады. Жауабы 6. Түсіндік қой. Бұл жерден теңдеу бәрі. Сағат әрбір тәулікте 5 минут кешігіп жүреді. Қанша тәуліктен кейін сағат тағы да дәл уақытын көрсетеді дейді. Ол үшін бір рет айналғанда қанша сағат кетеді? Бір рет айналған кезде 12 сағат кетеді. Яғни 12 сағат кешігу керек ол. Сонда 12 сағатта қанша минут бар? 12 көбейту 60 минут бар. Сол 12 көбейту 60-ты бөлеміз 5-ке. 144. 144 так, сағат ол. Так, мен қате есептедім ау деймін. Басынан сағат әрбір тәулік сайын 5 минут кешігеді. Қанша тәуліктен кейін сағат тағы да дәл уақыт көрсетеді? Так, енді бұл қандай уақыт екенін бізге айтпаған. Сол үшін біз 12 сағат деп аламыз. Көп оқушы 24 сағат деп алады, бірақ ол 24 сағат алмаймыз. Себебі біздің өзіміздің дөңгелек сағатта ол 12-ге дейін ғана өрнектелген. Сол үшін 12 көбейтілген 60 тең 720 минут. Сонда ол 720 минутты қанша уақытта кешігеді деген сөз ғой. 720-ны бөлеміз 5-ке. Әрине 144 деген тәулік. Так, мына жақта е жауабы көрінбейді ғой. А, міне е жауабы мына жақта тұр екен. 144 деген дұрыс. Так, мына жерде бір екі есепті мен айтайын. 17-ші есепті қазір көрсетемін. 16-ны көрсетемін, қалғандары ұқсайды саған. Келесі 16-ны көрейік сонда. Амантай ата өзінің туылған күнін тойлауда. Ол 2-ші жылы өзінің туылған күнін 15-ші рет атап өтті. Амантай ата қай жылы туылған? 2-ші жылы өзінің туылғанын 15-ші рет туылған күнін 15-ші рет атап өтті. Былай, 15-ші рет болса, онда ол қай жері ата деп ойлайтын шығарсыңдар. Былай ғой, ол ақпанның 29-ы туылған. Дұрыс па? Ал 29-ы туылсаң, ол енді өкінішті, себебі 4 жылда бір-ақ рет тойлайсың. Сонда ол 15-ші рет болса, әрбір 4 жыл сайын онда 60-ға туылған. 2000-ші жылы. Сонда 2000-нан азайтамыз 60-ты. Сынды қой, сонда мен қандай ата деп ойлап қойым ғой, 15-ші рет болса. Значит, ол ақпанның 29-ы туылған деп логикалық түрде ойлану керек. Сонда бізде 1940 деген жауап шығады. Сынды қой. Келесі. Қайсы бір айда 3 жексенбі бар екен, так бұл есеп келеді. Жұп күндерге сәйкес келеді екен. Осы айдың 20-шы күні аптаның қай күн дейді? 3 жексенбі жұп күндерге түсу үшін ең бірінші жұп күні қайсысы? Ол 2. Мысалы, екінші күн ол жексенбі болсын. Жексенбі. Так, келесі жексенбі қандай болады? Оған 7-ні қосамыз, 9. 9-ы жексенбі болады. Бірақ ол бізге керек емес. Бізге тек қана жұп болу керек. Тағы да 7-ні қосамыз, 16. 16-сы жексенбі. Келесі 16-ға 7-ні қосамыз тағы да, ол қанша болады? 23 болады. Ол да жексенбі. Бірақ ол керек емес. Енді бізге 30 керек. Ол жексенбі. Сонда біз енді 3 жұп жексенбіні шығардық.
Бол 30, 16, 2. Бол осылай болады. Мына 9 бен 23 керек емес. Сонда өзің ойла. 16-сы жексенбі болса. Сонда әрқашанда не істеу керексің? Сен 2-ден бастау керексің. Ең аздан бастау керексің. Егер сен 4-тен бастасаң, ары қарай мына 36-шы ма бір нәрсе болып кетеді. Яғни бір айдықтан асып кетеді. Сондықтан әрқашанда 2-ден баста. Саған бір құпия айта салайын. Сонда 16-сы жексенбі болса, 17-сі дүйсенбі, 18-сі сейсенбі, 19-сы сәрсенбі, 20-сы четверг болады. Деп орысша айта салайын. Так, бейсенбі ғой. Я, бейсенбі. Бейсенбі. Бейсенбі, дұрыс жауап. Мына 18-ді де көрсете салайын. Бұл электронды сағат. Так, 18. Электронды сағат пен минутты 2 цифрмен көрсетеді. 2 цифрмен көрсетеді дейді. Сағат пен минутты 2 цифрмен көрсетеді. Аха, 00:00-ден 23:59-ға дейін. 00:01-ден бастап 23:59-ға дейін. Енді айтады. Уақыт аралығында солдан оңға қарай және оңнан солға қарай қанша рет уақыт көрсетуге болады бірдей. Мысалы 15:51 деген сияқты. Оны тексеру керек. Мысалы 0-ден бастайық. Мына жақтары 0-ден басталады. 01 10 02 20. Яғни 0-ден басталады. 03 30 04 40 05 50 06 60 деген жоқ. 59-дан кейін кетіп қалады. Енді бірді көрейік. 1 2 3 4 5 болды. Так, бірден кейін қанша болады? Бірден кейін сразу 10 болады. 10 01 11 11 12 21 13 31 14 41 15 51 болды. Так, бірді бастадық, бірді біттік. Енді екіні көрейік. 20 020 02. Так, 21 12 22 22 23 32 24 деген жоқ. Сонда қанша екен? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 екен. 15 деген жауап бар бізде. Келесі бетті көрейік. Мына жақта қандай есептер бар? Так, мынау оңай, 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 оңай. Так, мына жерде әрбір 12 сағатта дәл уақытта 2 минут қалып отырады. Бұл да оңай. Мынау да оңай, бағана ғана көрсеттік. Так, бұл да оңай. Бұл да оңай электрон сағат. Ескі оятқыш сағат әр 18 сағат сайын 12 минут кешігеді. Бұл да кешігу уақытын өздеріңіз таба аласыңдар. Егер оқушы күніне 330 минут мектепте болса, онда ол тәулік қандай бөлігінде мектептен тыс болады дейді. Бірінші, мектепте болатын уақыты қанша? Мектепте 330 минут болады екен. Ал барлық уақыты қанша негізінде? Барлық уақыты 24 көбейтілген 60 болады. Сонда так, 1200-1440. Сонда одан тыс болатын уақыты білуіміз керек. Тыс десе, значит 1440-тан 1440-тан азайтамыз 330-ды. Сонда 1110 болады. Міне. Бірақ оны бөлшек түрінде көрсету үшін 1110-ды бөлемін 1440-қа. Сонда 111 бөлінген 144 болды. 3-ке бөлінеді. Так, мынауымыз бізде 37 болады. Мынау бізде так, 3-ке бөлінсе 36 болады ма? 38 болады. Я, 38 болады. 38-де 37. А, 48 екен ол. 48-ден 37. Міне, е жауабы. Келесі. Так, мен 33-ші есепті байқамай кеттім ғой. Тәуліктің 3-тен 1-і ұйқыға, қалған 8-ден 3 бөлігі мектепке, одан қалғанның 5-тен 2-сі тамақтан оны демалуға, қалғанының 2-тен 1 бөлігі қосымша сабаққа, соңғысының қалғаны 4-тен 1-ге компьютерге кетеді. Және сол жеткілікті дейді. Күніне компьютердің алдында неше минут өткіземіз? Так, ол үшін былай істеуіміз керек. Басынан бастап есептейік. 33-ті. Тәуліктің 3-тен 1 бөлігі ұйқыға, яғни 24-тің 3-тен 1-і қаншаға кетеді? Ұйқыға кетеді. Яғни ол қанша? 8 сағат. Ар жағында қанша қалды енді бізде? Ар жағында 16 сағат қалды. Кетігенде 16 сағат есептейік. Бізге айтып тұр, қалғанының деп тұр. Яғни қалғаны ол 16. 16-ның 8-ден 3-і мектепке кетеді деді.
Кысқартайық. 2 6 сағат. Қанша қалды деді бізде? 16-дан 6 сағат. 10 қалды. Алтындай уақытымыз, ақшадан да қымбат уақытымыз азайып отыр, иә? Так, одан да қалғанының 5-тен 2-сін тамақтан қойды. 10 көбейту 5-тен 2. 4 сағат қана тамаққа жұмсайды екенбіз, сонда 6 сағат қалады ар жағында. Келесі, қалғанының 2-ден 1-ге бөлігі қосымша сабаққа. 6 көбейтілген 2-ден 1. Қысқартамыз 3 сағат, сонда қосымша сабақ деген. Аз мол негізінде сендерге. Так, сонда қанша сағат қалады? 3 сағат қалады екен ар жағында. Енді соңғысының қалғанын 4-тен 1-ін компьютерге кетеді дейді. Сонда 3-ті көбейтеміз 4-тен 1-ге. Сонда 4-тен 3 болады. Немесе 0.75. 0.75 сағат. Сонда неше минут уақыт өткіземіз? Сонда былай істеуіміз керек. Минут десе, біз мына 3 сағатты бірінші минутқа айналдырайық. 180. Сонда 180-ді көбейтемін 4-тен 1-ге. Қысқарады 45 минут. Шыны қой, минут десе онда солай істеуіміз керек. 180-ге айналдырып алайық, сосын барып 4-тен 1-ге көбейтеміз. Сонда компьютерде бізде 45 минут кетеді деген. Так, 34 оңай, 35 оңай. Так, 40-қа дейін беремін ғой үйге. Негізі 40-тан кейін қайталанады есептер. Сол үшін мына жақтарға қарайық, қай есептер қиын. Мына 38-ді шығарып берейін. 39 оңай сияқты. 40 та оңай. Келесі 38 көрейік. Так, бұл тақырып негізі тез біту керек. Себебі формулалар дайын-дайын формуланы беріп қойдым. Оның бәрін есептеп отырамыз. Так, кеше мен қол сағатым мен жар сағатымды бірдей елестіріп қойдым дейді. О, қазақша аударып қойыпты. Жар сағат. Жар сағаты әр сағатта 2 минут қалады. Ал қол сағат әрбір сағатта 1 минут ұзады. Аха, бүгін сағаттарым тоқтап қалды. Жар сағаты 7, ал қол сағатым 8 көрсетіп тұр. Мен кеше сағат нешеде сағаттарымды дұрыстадым? Жар сағаты 7-ні көрсетіп тұр. Қол сағаты 8 көрсетіп тұр. Аха, сонда былай істеген ғой. Қараңдар, мынау 2 минут қалады екен артқа қарай. Сонда 2x деп аламын. Мынау x-ке озады екен. Сонда арасы қанша болып кеткен? Арасы 60 деген минут өзгеріп кеткен. Яғни 60 минут алыстап кеткен бір-біріне. Сонда мен былай істеймін. X плюс 2x, яғни мынау 2 минут десе мен 2 есе тез, ал мынау 1 есе тез. Сонда 60. 3x тең 60, x тең 20 минут. Сонда қол сағаты 20 минутқа озған екен, 20 минут озған. Ал жар сағаты 40 минут қалған. Қалған. Енді мен жар сағатына қарамақ қойын. Қол сағатына қарай. Бұны тауып қойды ғой. Енді айтады. Қол сағаты әр сағатта 1 минут қалады дейді. А, озады дейді. Сонда әр сағатта 1 минут болса, значит, бұл 20 сағат болған. Сағат 8-ден 20 сағат бұрын қанша сағат болады? Әрине. Ар жағында 12 сағат қалды. 12-ден 12-ден алсақ, тура 12-де туралаған екен. Түсіндік қой. 12-ден кейін тағы да 12 сағат бар түнге дейін. Одан кейін түннен кейін тағы да 8-ге дейін 20 сағат болады. Осылай есептесек болады екен. Так, бүгінгі сабақ аяқталды. Шамамен үй жұмысына 40 та есеп беріледі.